Қасым, сен еркек сияқты бол, біреудің басымен жүрме. Құлдықта болсаң, құлдықтағыңда айт. Гүлбахар Досымбетованың айтуынша, экс-күйеу туған баласын ұрлап, екі айдан бері құлдыққа салып қойған. Кімден қорқады? Кімнен? Басын шешіп сөйлесін, ада еркек сияқты. Әйел екен екесе дәлелдеп отыр, маска киіп алып. Әу баста мені зорлаған дейді. Келісімен болды, қолынан қолқа төз жазып берді ғой, мен келісемін деп. Короче, екі баланы алып берді, мен баға алмай қалдым деді. Мен қолымды бір сілтедім де кетіп қалдым. Мен мына жеріме бір кетті. Тепкен жоқ, сен де тұрып айтсаң. Ойымша сіздің психологиялық бір не ауытқу кішке байқап отыр сөзіңізден. Өзіңізде бар ондай ауру. Маған неге қара жағасыз, а? Студиямызға еңбекқор, талапты да талантты Қайсар. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.